100 жаңа есім жобасының қатысушыларына дауыс беру басталды. Оған Атырауданда бірнеше үміткер қатысуда. Мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласындағы айтылған мақсат мүдделерге сай іске қосылған жоба, тәуелсіздік жылдары ел дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтар, жаңа заманның тұлғаларын анықтауға арналған. Атыраулық қатысушыларға белсенді түрде дауыс беруге шақырамыз. 3w.100esim.el.kz сайтында үміткерлер туралы ақпарат пен жарияламдар оқырмандарға қол жетімді. Сондықтан сайтқа кіріп, лайық деп таныған қатысушыға дауыс беріңіздер. Айта кетейін, дауыс беру 15 қарашаға дейін жалғасады.